Баяғыда бір жылы көктем күнінде, күн нұры жайнап тұрған шақта мақтағыз пен мысық болыпты. Олар жақын дос болып, әрдайым бірге ойнап, бір-біріне қуаныш сыйлап жүретін. Мақтағыздың күлкісі жылулық пен мейірімділікке толы, ал мысық әрқашан қылықты, сүйкімді әрі шулы болатын. Сол күннен бастап олардың достығы ерекше ертегідей басталды. Мақтағыз үйін жинап жүріп, бір мейіз тауып алады да, мысықты шақырады. Мысық бірақ келмейді. Мақтағыз мысықтың келмегеніне ренжіп, ашуланып, «Келмесең келме» деп, мейізді өзі жеп қояды. Мақтағыз мейізді жеп болған соң, мысық келіп, «Неге шақырдың?» деп сұрайды. Бірақ мақтағыз айтпайды. Сонан соң мысық: «Ендеше айтпасаң, қатығыңды төгем», – дейді. Мақтағыз: «Қатығымды төгер болсаң, мен құйрығыңды кесіп аламын», – дейді. Кейін мысық қатықты төгеді, ал мақтағыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық: «Апа, апа, құйрығымды берші», – дейді. Мақтағыз: «Менің қатығымды төле», – дейді. Мысық сиырға барады. «Сиыр, маған қатық берші», – дейді. Сиыр: «Менің қарным ашып тұр, маған жапырақ әкеліп берші», – дейді. Мысық ағашқа барып, «Ағаш, ағаш, жапырағыңды берші», – дейді. Ағаш: «Мен шөлдеп тұрмын, су әкелсең, жапырақ берем», – дейді. Мысық суға бара жатса, су әкеле жатқан қыздарды көреді. «Қыздар, қыздар, маған су беріңіздерші», – дейді. Қыздар оған: «Бізге сағыз әкеліп бер, берсең, біз саған су береміз», – дейді. Мысық дүкенге барады. «Әй, дүкенші, маған сағыз берші», – дейді. Дүкенші: «Маған жұмыртқа бер», – дейді. Мысық тауыққа барады. «Тауық, тауық, маған жұмыртқа берші», – дейді. Тауықтар: «Бізге дән әкеліп берсең, біз саған жұмыртқа береміз», – дейді. Мысық енді не қыламын деп бара жатса, бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Тышқан қорыққаннан: «Үйімде бір табақ тары бар», – дейді. Тышқан үйіне барып, бір уыс тары әкеліп береді. Мысық тарыны апарып тауыққа береді. Тауық жұмыртқа береді. Жұмыртқаны апарып дүкеншіге береді. Дүкенші сағыз береді. Сағызды апарып қыздарға береді. Қыздар су береді. Суды апарып ағашқа береді. Ағаш жапырақ береді. Жапырақты апарып сиырға береді. Сиыр қатық береді. Қатықты апарып мақтағызға береді. Мақтағыз мысықтың құйрығын береді. Сол сәттен бастап мақтағыз бен мысықтың достығы тіпті нығая түсті. Қыз мысыққа қамқорлық жасап, мысық қуаныш сыйлайды. Күлкілері де, достығы да мәңгілікке ұмытылмас ертегідей болады.